Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі біздің сабағымыз математика негіздері, тақырыбы сан және санау. Яғни, біз бүгін бірден 10-ға дейінгі сандарды тура және кері санауды үйренеміз. Ал ендеше, балалар, мына суреттерге назар аударып, тапсырмаларды орындайық. Балалар, мына суреттерге қарап, пішіндерді атайық. Жарайсыңдар, балалар, дұрыс атадыңдар. Ал енді осы суретте ең үлкен пішін және ең кішкентай пішін қандай? Кім айтады? Жарайсыңдар, балалар, дұрыс орындадыңдар. Ал енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Сандарды тура және кері санап үйренейік. Ал ендеше, балалар, сандарды тура айтайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жарайсыңдар, балалар, біз сандарды тура санадық. Ал енді кері санайық. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 және 1. Дұрыс айтасыңдар, балалар, жарайсыңдар. Келесі тапсырмаға назар аударайық, балалар. Сандардың көршісін тап ойыны. Балалар, бірінші яшыққа қараймыз. Қандай сан көріп тұрсыңдар? Дұрыс, 3 саны. 3 сан алдында қандай сан болады, балалар? Дұрыс айтасыңдар, 2. Ал 3-ден кейін қандай сан тұрады? Кім айтады? 4. Жарайсыңдар, балалар. Екінші яшықта қандай сан көріп тұрсыңдар, балалар? 5 саны. Ал 5 сан алдында қандай сан тұрады? Дұрыс айтасыңдар, балалар, 4 саны тұрады. Ал 5 саннан кейін қандай сан тұрады? 6 саны тұрады. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Келесі тапсырмада жоғалып қалған сандарды табу керек. Жоғалған сандарды бірге табайық. Бірге қане санайық. 1, 2. Қандай сан жоқ? 3. Дұрыс айтасыңдар, балалар. 4, 5. Ал мында қандай сан жоқ, балалар? 6. Дұрыс айтасыңдар, балалар. 7. Қандай сан жоқ? Әрине, 8. 9. 9-дан кейін қандай сан болады, балалар? 10. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Ал енді екінші қатардағы сандарды өздерін тауып көріңдер. Келесі тапсырмада біз салыстыруды үйренеміз. Суреттерге қарайық. Балалар, мына яшықта 2 қызанақ және 3 шие бейнеленген екен. Балалар, қызанақ көп пе, әлде шие көп пе? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Шие көп, өткені шие үшеу, ал қызанақ екеу. Жарайсыңдар, балалар. Екінші яшықта алма нешеу, балалар? Дұрыс, 4-еу. Ал слива нешеу? 3-еу. Жарайсыңдар, не артық? Алма ма, әлде слива ма? Әрине, алма. Жарайсыңдар, балалар, сендер дұрыс жауап бердіңдер. Үшінші яшықтағы суреттерге қарайықшы, балалар. Не артық деп ойлайсыңдар? Алмұрт па, әлде банан ба? Дұрыс айтасыңдар, балалар, әрине, алмұрт артық. Келесі суреттегі тапсырмаларды өздерін орындап көріңдер. Жарайсыңдар, балалар. Бүгін сендер барлық тапсырмаларды дұрыс орындадыңдар. Бүгін біз тура және кері санауды, салыстыруды, жоғалған сандарды табуға үйрендік. Сендердің жауаптарың маған өте ұнады, балалар. Жарайсыңдар. Ал сендерге бүгін біздің сабағымыз ұнады ма? Рахмет, сау болыңдар, балалар.